Бактериялар. Зиянсыз бактериялар, яғни сапрофиттер. Және де зиянды бактериялар, паразиттер. Сапрофиттер органикалық өлі заттармен қоректенетін микроағзалар. Адамның тері қабатында, ауыз қуысы, ас қорыту органдарында миллиардтаған пайдалы бактериялар бар. Оларды сапрофитті микроорганизмдер деп атайды. Олар адам организмінің тіршілігіне көмектеседі. Паразиттер ол белгілі бір организмнің екінші бір организмді тіршілік ортасы ретінде пайдаланып, сонда өсіп дамитын қоректенетін бактерия. Жоғары сатыдағы өсімдіктер арасында амеала және сұңғыла туыстарын айтуға болады. Жалпы бір организмде паразиттің бірнеше түрі тіршілік етеді. Олар әртүрлі органдар мен тіндерде орнығады да, өзгеше қауымдастық паразитоциноз құрады. Here we go.